Нұрсұлтан Назарбаевтың Мәскеуге сапары аясында премьер-министр Асқар Мамин Ресей үкіметінің төрағасы Дмитрий Медведевпен кездесті. Екі елдің премьер-министрлері сауда экономикалық, инвестициялық, индустриялық және аймақаралық ынтымақтастықты одан әрі арттыру келешегін талқылады. Асқар Мамин сонымен қатар Ресей темір жолдары және бірнеше ірі компанияның басшыларымен келіссөздер жүргізді. Жобаларға инвестициялар салу барысындағы өзара іс-қимыл және тәжірибе алмасу Астана халықаралық қаржы орталығы алаңын бірлесіп пайдалану сияқты мәселелер талқыланды.